Бір апта ішінде Павлодар облысында 124 қылмыс орын алды, оның 85-і ашылды. Бұл ретте антирейтинг көшбасшылар алаяқтық бойынша 31 және ұрлыққа қатысты 24 дерек тіркелді. Кеш жарық, эфирде дабыл бағдарламасы, студияда Дархан Бекешев. Бүгін көретіндеріңіз. Банкрот болғын келеді. Жаңа заң бойынша кімдер қарыздарынан құтыла алады? Студияда талқылаймыз. Қандай айып тағылуда? Павлодарда Нұрлан Мәсімовтің ісі бойынша сот отырысы өтті. Дауылды жел. Павлодар облысындағы қатты жел салдарынан 3000-нан астам абонент жарықсыз қалып, бір қатар ғимараттардың шатырлары құлады. Наурыз айынан бастап жеке тұлғалар банкроттыққа өтініш бере алады. Елімізде сәйкес заң күшіне енді. Аталмыш жаңашылдық несиелік берешегі бар азаматтарға қарызсыз өмір бастауға мүмкіндік бермек, бірақ банкрот деп танылудың да шарттар бар. Бүгінгі хабар барысында осы жайлы сөйлесеміз. Студиямызға Павлодар облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің берешекпен жұмыс жөніндегі басқармасы өндіріп алу бөлімінің бас маманы Ербол Рахимов келіп отыр. Қош келдіңіз. Саламатсыз. Енді банкроттыққа өтініш қабылдай бастаған осы бір аптадай уақыт болып қалды. Осы уақыт аралығында өңіріміздегі тұрғындардан қанша өтініш келіп түсті? Жалпы алдын ала сараптамада жасайсыздар, білгенімше енді бұл ретте сондай банкроттыққа мұқтаж азаматтардың болжамалы көрсеткіші саны қандай? Иә, 2023 жылдың 3-ші наурызынан бастап өтініштер қабылдана бастады. 3-ші наурыздан бастап 9-ші наурызға дейін біздің өңірімізде 400-ден астам өтініш түсті. Азаматтардан өз-өздерін банкрот деп тану туралы әрбіреуіне сараптама жасалынады. Сараптаманың негізі бойынша 400 адамның енді барлығы банкрот деп саналады деп айта алмаймыз. Кейбіреулері сараптамадан өткендер, солар банкрот деп танылуы мүмкін. Бүгінгі күні ол өтініш берген күннен бастап 15 жұмыс күн ішінде қарастырылады. Барлық мүліктері жөнінде және өкілетті органдарға сауалдар жасалынады. Оның банктердегі жағдайы қалай екен барлығына сараптама жасалынады. Яғни және осы заңмен қарастырылған 3 рәсім бар. Бұл заң бойынша бұл соттан тыс банкроттық, сот банкроттығы және төлем қабілетін қалпына келтіру азаматтардың сонда 3 рәсім бар. Яғни оны өзінің өз шарттары бар, соған сәйкес келетін болса, әрине, бұл адамдар өздерін банкрот деп таны алады. Жалпы енді банкроттыққа өтініш берген кезде, жаңа айтып кеттіңіз, 15 күн қарастырылады өтініштер? Өтініш 15 жұмыс күн ішінде қарастырылады. Жалпы оның өтінішті жазу үшін міндетті түрде келіп, әлгі қажеттілігі болмауы да мүмкін, бірнеше тәсілдері бар ма? Иә, әрине, оның тәсілдері бар. Бүгінгі күні үйден шықпай-ақ компьютер арқылы, ЕГОВ порталы арқылы, немесе есалық азамат қосымшасы арқылы, сонымен қатар халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы беруге болады, немесе жазбаса беруге болады өтініштерді. Банкроттық деген кезде енді қате пікір болып жатқан сияқты көбісі айтып жатыр да қазір, әлгі менде бірнеше бір қарызым бар, кредиттерім бар, соларды төлей алмадым да банкроттыққа барып жазамын да, мен банкрот болдым да сөйтіп қарыздарымнан құтылып кетемін деген сондай бір пікір қалыптасқан. Жалпы сол туралы айтып кетсеңіз, жалпы шарттар қандай және де шын мәнісінде бұл заңның қажеттілігі, яғни орасан зор ма, соған кішкене айтып жіберсеңіз. Әрине, бұл елімізде қабылданып отырған бірінші заң, бұрыннан бойы талқыланып келді парламентте де. Енді бұл азаматтарға әрине керек заң, бірақ барлық азаматтардың банкроттыққа жататынына ол дұрыс ой емес. Неге десеңіз, оның әрине өз шарттары бар. Мысалға айтатын кететін болса, соттан тыс банкроттықта бұнда қарызы тек екінші деңгейлі банктардың алдында қарызы бар, және микроқаржы ұйымдарының алдында қарызы бар, және коллекторлік агенттіктердің алдында қарызы бар адамдар ғана өтініш бере алады. Яғни олардың қарыз мөлшері 1600 айлық есептік көрсеткіштен аспауы керек, және бүгінгі күні бұл 5,5 миллион теңгені құрайды.
мемлекеттік тіркеу есебінде ода жері болмау керек, патері болмау керек, мүлігі болмау керек. Мемлекет тіркеуде тұратын, сонда мүлігі болмау керек. Және 12 ай бойы өтем ақысы төленбеуі керек. Яғни шынымен де төле алмайтында екендігін дәлелдей білу керек. Дәлелдей білу керек. Сонымен қатар мысал айтатын, атаулы әлеуметтік көмек алатын азаматтар болатын болса, оларға бұл шарттар қолданылмайды. Яғни 6 айдан бастап атаулы әлеуметтік көмекті алып келетін болса азамат, бұл азаматтар жаңағы жоғарыда айтылған шарттар оларға қолданылмайды. Сонымен қатар айтатын кететін жөн, екінші бұл сот банкроттығы. Бұл азаматтар жергілікті жері бойынша сотқа өтінішті бере алады. Сотта және оның өзінде шарттар бар. Бұл айтатын кететін болса, оның есебіндегі мүліктер сатылады, қаржылық басқарушы тағайындалады. Және мысал айтатын кететін болсақ, егер азаматтан кепілде мүлкі болатын болса, мысалы үйі болатын болса, ол сауда сатықта сатылып кетуі мүмкін. Ол жалғыз мүлкі болса. Ал егер мысалға оның жалғыз мүлкі, бірақ ол кепілде болмаса, мысалға банкте ол мүлкі сатылмайды. Сонымен қатар және айтып өткен, банкрот қаржылық басқарушы болады. Ол рәсім бізде 6 ай өтеді, сол 6 айды осы қаржылық басқарушы жүргізеді. Оған яғни жалақы төленеді. Бұл ең төменгі жалақы 70 мың теңгені құрайды. Айына сол қаражат борышкердің есебінен төленеді, яғни мүлкінен. Егер оның мүлкі мысалға жері немесе көлігі немесе пәтер сатылатын болса, сол есептен қаржылық басқарушыға жалақысы төленеді. Сонымен қатар үшінші рәсім бұл төлем қабілетін қалпына келтіру. Бұнда банкроттық мәртебесі берілмейді. Оның артықшылығы сонымен қатар берешекті бөліп төлеу мүмкіндігі бар. Сонымен қатар оның мысалға қымбатты үйі болатын болса, оны жалға беріп немесе оны сатып арзанырақ үй алуға болады. Сондай шарттары бар. Амалдары бар. Мысалға 5 жылға келісім шартқа отырып, өздерінің кестесін құрайды, 5 жылға дейін созуға болады берешекті. Сондай. Енді бұл жағдайда тағы да бір әлгі алаяқтарға да кез болып қалуы мүмкін ғой. Яғни қарызын әлгі жауып тастап банкрот деп танылғаннан кейін басқа жерден тағы да бір микрокредиттер деген ұйымдар көп қазір, сол жерден қайтадан қарыз алып жату деген кезде мониторинг жүргізіледі екен, белгілі бір уақыт алғаннан кейін, банкрот деп танылғаннан кейінгі мониторингқа тоқталып кетсеңіз. Әрине, оның банкрот деп танудың өз салдары бар. Ол бір реттік акция емес, барлық қарыздары, борышы бір реттен жойылып тасталынбайды. Яғни бұған барыне мониторинг жасалынады. Банкрот деп танылғаннан кейін бұл азамат 5 жылдың ішінде банктерден және екінші микрозайым орындардан олар қарыз алмайды, яғни қайтадан қарыз алуға болмайды. Сосын 7 жылдан кейін бірақ өз-өзін тани алады банкрот деп. Және мониторинг туралы айтатын кететін болсақ, банкрот деп танылғаннан кейін 3 жылдың ішінде бұл азаматтарға бақылау жасалынады. Яғни ол қандай мүлік сатып алды, қандай мүліктің сатты, әдейі жалған банкроттық мәселесі бар мекен, сондай жағдайлар әйне қарастырылады. Және содан кейін бұл барлық құжаттар жиналады. Яғни алаяқтық, ондай барлығы тексеріледі. Уәкілетті органдармен мемлекет кірістер органдары жұмыс жасайды. Барлығына сауалдар жолданып, барлығы тексеріледі. Яғни әдейі жалған алаяқтар бұндай ретте өте алмайды. Барлығына мониторинг, бақылау жасайтын мемлекеттік кірістер органдары. Жақсы, қояр сауалдарымыз осымен тәмам. Енді сіздердің бұл жаңашылдық бойынша жұмыстарыңыз сәтті өтсін деп тілейміз. Ал біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Алда бір апта ішіндегі жаңалықтарға шолу.
Павлодарда есірткі саудасына қатысты күдіктіден 57 грамм гашиш тәркіленді. Қаланың 60 жастағы тұрғынын өңірлік полиция департаментінің есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл бөлімшелерінің қызметкерлері ұстады. Жеке тексеру кезінде ер адамнан сұр жасыл түсті белгісіз заты тәркіленді. Тінту кезінде тұрғылықты жері бойынша жедел уәкілдер әртүрлі калибрлі белгісіз зат пен тегіс ұңғылы қарудың патрондары бар орамдарда, ал үй иесінің аумағында орналасқан гаражда құрамында есірткі бар өсімдіктің кептірілген бұталарын тапты. Зерттеу нәтижелері бойынша алынған заттардың жалпы салмағы 57 грамм болатын гашиш есірткі зат екендігі анықталды. Қазіргі таңда тексеру жұмыстары жүргізілуде. Осы аптада Нұрлан Мәсімовтің ісі бойынша сот отырысы өтті. Прокурор сотта Павлодар облысы полициясының экс-басшысын және оның бұрынғы орынбасары мен тағы бір кәсіпкерді не үшін айыптап жатқанын айтып берді. Тергеу нұсқасы бойынша жоғары лауазымды тұлғаларға түрлі қызметтер көрсеткен, олар сол үшін тиімді мемлекеттік сатып алулар уәде еткен. Материалдарды Павлодар облысының мамандандырылған ауданаралық сотында алқабилердің қатысуымен қарай бастады. Прокурор айыптау негізі туралы айтты. Тергеу нұсқасы бойынша 2020 жылы бизнесмен Масимовқа оның орынбасары арқылы 2 миллион теңгеге вело тренажер сатып алған. Одан соң Алматы облысында кесінді ағаштан үй мен монша тұрғызған. Сонымен қатар полиция басшысының оңтүстік Астанадағы үйін 16 миллион теңгеге жөндеткен және 2 миллион теңгеден астам ақшаға дизельді генератор сатып алған. Павлодар облысы полиция департаменті басшысы Масимов лауазымды тұлға бола тұра бір топ тұлға мен алдын ала келісім бойынша өзінің қол астындағы қызметкері Павлодар облысы полиция департаменті басшысының орынбасары Сиразидимовпен бірге пайда табу мақсатымен 2020 жылдың сәуірінен қарашасына дейін Павлодар қаласында жүрген кезде мүлік және мүліктік сипаттағы пайда түрінде жалпы соммасы 90 миллион 394 160 теңге пара алған. Сотта мемлекеттік сатып алулар кезінде тауар құның арттыру жүйесі туралы айтты. Мұнда сеніп тапсырылған өзгенің мүлкін жұмсау туралы айып тағуда. Департаменттің жеке құрамы үшін шлем, қорғаныш қалқандарын, дубинкалар сатып алып содан пайда көрген дейді. Айыптау үкімін оқыған соң Нұрлан Масимов істен тағы бір сома жоғалып кеткенін мәлімдеді. Сонымен қатар Масимовты Қазақстанның мемлекеттік шекарасын заңсыз кесіп өткен үшін де айыптауда. Естеріңізге сала кетейін, оны 2022 жылдың шілдесінде Ресейге өтпекші болған жерінде ұстаған еді. Тергеу нұсқасы бойынша ол осы үшін $2,500 төлеген. Павлодарда қоқыс жәшігінен өлі нәресте табылды. Жантүршігерлік жағдай Павлодар қаласындағы Бұхар Жырау көшесіндегі 353 үйдің алдында орын алған. Сәбидің өлі денесі табылғандығы жайлы алғашқы болып төтенше жағдай департаментінен жедел жәрдемге хабарлама келген. Нәресте целлофан пакетінде болған. Бірінші болып қоқыс лақтыруға келген үй тұрғыны байқап жедел қызметке жеткізген, оқиға орнына келген ақ халаттылар нәрестенің көз жұмғандығын тіркеді. Қазіргі таңда тексеріс амалдары жүргізілуде. Павлодар облысында қатты жел салдарынан 3000-нан астам абонент жарықсыз қалды. Кейбір елді мекендерде әлі электр сымдарын қалпына келтіруде. Сонымен бірге дауыл 10 шақты ғимараттың шатырын жұлып әкеткен. Жапа шеккендер жоқ. Төтенше жағдайлар департаментінің ақпараты бойынша желдің жылдамдығы секундына 27 метрді құраған. Дауыл салдарынан Катаев 18-дегі әкімшілік ғимараттың шатыры ұшып кеткен. Ал орталық жағалаудағы Ертіс променад сахнасы зардап шекті. Оны қазір бұзып тастаған. Мамандар елді мекендердегі жарық әлі қалпына келтірілуде деді. Электр болған жоқ, ол 8 районда 3000-нан астам абонентте свет болған жоқ. Қазіргі жағдайда 6 районда түгелінде істелінді, 2 районда жұмыс істелініп жатыр. Ол Шарбақты мен Ертіс ауданында. Шарбақты ауданында ол қиындық болып тұрған, ол орман ішіндегі ауылдар. Қатты желден ағаштар құлап, сымдар дүзген. Қазір 2 бригада, 10 адам, 4 единица техника жұмысын істеп жатыр. Бүгінгі күнге дейін аяқталғанша свет болады. Ертіс ауданында бір ауыл, ол түске дейін бітіретін жұмыс, ол бір ауыл ғана Сатпаев деген. Төтенше жағдайлар департамент ақпаратына сүйенсек, облыс бойынша 10 ғимараттың шатыры ұшып кеткен, 4 мектеп, 3 әкімшілік ғимарат және осыншама жеке құрылыс жабынсыз қалды. Шығын әзірге белгісіз, құрбандар мен жапа шеккендер жоқ. Ал алдағы уақытта табиғат тосын мінез танытпайды, дейді құтқарушылар.
Павлодарда дүкендерде жалған чектер арқылы төлем жасаған алаяқ анықталды. 28 жасар ер адам мобильді қосымша арқылы төлем жасағаны туралы жалған чек көрсетіп, жігіт сауда нүктесіне барып, телеграм бот арқылы жалған түбіртек жасап, сатушыға көрсетіп отырған. Шығын үлкен емес, шамамен 20 000 теңге алайда оның әрекеті жылда мәшкере болды. Балдарлыққа қатысты полицейлер алаяқтық бабы бойынша іс ашып, ол сотқа жетті. Алайда онда тараптар татуласып, ол қылмыстық жауапкершілікке құтылды. Екібастұздағы эксплуатациялық вагон депосының бұрынғы бухгалтері мен екі қойма жұмыскерін 65 миллион теңгеден астам қаражатты жұмсаған үшін соттады. Әйелдер бірнеше жыл бойы арнайы киім таратуда алаяқтық жасап келген. Оларды құжат жүзінде жарамсыз етіп сатып отырған. Екібастұз қалалық сотының үкімінде көрсетілгенде ақша табу тәсілін жүк тасымалдары Қазақстан темір жолына қатысы бар жетекші бухгалтер ойлап тапқан. Ол қойма жұмыскерлеріне жүгініп 2016 жылдың қазан айынан 2017 жылдың ақпанына дейін депо аумағынан 3 миллион теңгенің арнайы киімін шығарыпты. Сенімді адамы ауысып кеткен соң қылмысты тоқтатуға тура келген. 2017 жылдың жазында қаржыгер жаңа қызметкерді жұмысқа алып, сонымен бірге бірнеше жыл бойы 60 миллион теңгеден астам жұмсаған. Барлық киім кешекті сатып, ақшаны тең бөліп отырған. Приговором суда А назначено наказание. Сот үкімімен А деген азаматшаға 189 баптың 4-ші бөлімі 2-ші тармағы бойынша 7 жылға бас бостандығынан және 7 жылға бухгалтер лауазымында жұмыс жасау құқығынан айырылды. К деген азаматшаға қатысты 7 жылға бас бостандығынан айыру және 7 жылға қойма жұмыскері болу құқығынан айыру жазасын тағайындады. Сонымен қатар үшінші айыпталушы бұрынғы қойма қызметкеріне 3 жыл шартты мерзім тағайындады. Жапа шегуші тарап өкілі оны бас бостандығынан айырмау сұрады, себебі әйел шығынды толық өтеген. Қылмыстық істі аса ірі көлемдегі сен тапсырылған өзгенің мүлкін иемдену немесе жұмсау дерегі бойынша қарады. Соттың үкімімен екі әйелді 51 миллион теңгеден астам моральдық шығын өтеуге міндеттеді. Үкім заңды күшіне енген жоқ. Біздің бағдарламамыз осымен тәмәм. Сенбі күндері кешкі 21:40 заңмен қылмыс аясындағы барлық тақырыптарға шолу жасап, білікті маманның кеңесін алыңыздар. Сіздерге қатысты құқық бұзушылық деректер орын алған жағдайда хабарласыңыздар. Редакция телефоны 55 76 40. Амандықта кездескенше.